Эфирде біздің мейман хабары, айдары, қымбатты көрермен, бізге келіп жайғасқан қонақпен таныс болыңыздар. Шымкент қалалық жастар ресурстық орталығы Аутрич NEET жастармен жұмыс бөлімінің басшысы Жани Қамбар бізде қонақта. Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Енді Жани, жаңадан ашылған Аутрич NEET жастармен жұмыс бөлімінің тікелей атқаратын қызметіне тоқтала кетсеңіз. Өздеріңіз білетіндей, бұл бөлім жаңадан ашылды. Жаңағы 20 күнде болғанда жоқ бұл бөлімге. Бұл аутрич мағынасын түсіндіріп өтіп кетейін, ол жабық топтармен жұмыс жасайтын бөлім. Жабық топтарға кімдер кіреді? Ол жаңағы мынау жеңіл жүрісті азаматшалар, және де әртүрлі зиянды әдеттерге бейім жастар, және тағы басқа жабық топтар. Ал жаңағы екіншісі бізде NEET санаты деген. NEET санаты деген сөз ешқандай білімі жоқ, жұмысы жоқ, ешқандай тренингтен өтпеген жастармен жұмыс бөлімі. Осындай жастармен жаңағы ақпараттық, оларға мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіру деген сияқты жұмыстарды атқарып, олардың қоғамдық өмірге белсене қатысуына атсалысу біздің басты осы отделдің функциясы болып табылады ғой. Енді дегенмен де қазіргі таңда бөлім тарапынан қандай зерттеулер болып жатыр, олардың саны, сонымен қатар енді атаулы статустағы жастар қандай қолдау мен көмек алып жатыр? Бұл жердегі біз қанша зерттеулер жүргіздік деген сұрағыңызға жауап берейін. Біз қазіргі азғана уақыттың ішінде ашылсаңыздар да дегеніміз ғой. Біз мынау қала аумағында орналасқан көптеген ірі базарлар аумағында және де көлік жуу орындарында жұмыс атқаратын немесе сол жерде жүретін жастарға 60-қа жуық жасқа жаңағы сауалнама жұмыстарын жүргізіп қойдық. Ол жерде олар жастар неге қызығады, қандай олардың толғандыратын мәселелері бар, және де мемлекеттен не күтеді, қандай көмек қажет. Осы тақырыбында біз сауалнама жүргіздік. Енді осы сауалнамаға байланысты біз анализ жасап, сол жастармен әрқайсымен жеке-жеке түрде, жаңа персоналды түрде деп айтсақ, солармен жұмыс жүргіземіз. Және одан бөлек біз осы базарларда жаңағы ақпараттық бұрыштарын ашсақ деген шешімге келіп отырмыз. Себебі көп деген толғандыратын сұрақтар жеткілікті екен жастардың арасында. Және де осы мәселе бойынша қазіргі уақытта базар басшыларымен біз келіссөздер жүргізудеміз. Енді білімі жоқ, жаман әдеттерге бейім, бас бостандығынан шектелген азаматтарды қоғамдық ортаға тарту оңай шаруа емес. Бұл бағытта жұмыс істейтін мамандарға да үлкен жауапкершілік артылатыны сөзсіз. Осы бөлім кадрларына қандай міндеттер жүктелген? Соған тоқтала кетсеңіз. Өте жақсы сұрақ. Бұл аутрич жұмыскерлеріне, қызметкерлеріне өте қатаң жаңағы іріктеуден өтеді. Ол жердегі негізгі мен сіздерге бір жаңалықты айтайын. Бұл аутрич мағынасы, бұл шетелден келген бізге. Осы жерде көптеген практикаға, дүниежүзілік практикаға сүйенсек, аутрич қызметкерлерін жабық топтардан, жаман әдеттерден өздері құтылып шыққан, өз-өздерін тура жолға салған азаматтар өздері сол аутрич қызметкерлері болып жұмысқа орналасады. Енді бізде қазіргі уақытта біздің жоспарымызда да бар, жаңа қалған қызметкерлерді осындай топтардан шығып, сол топтарды өздерін жаңағы міне мен осындай түзелдім, бұл шынымен болады екен деген осындай қызметкерлерді жұмысқа алу бізде жоспарымызда бар. Ал қазіргі бізде жұмыс жасап жатқан қызметкерлерге бізде салауатты өмір салтын қалыптастыру СПИД орталығы бар. Осы жақтардан азаматтарды шақырып, біз осындай жабық топтармен, мынау жаңағы жұмыспен қамту орталықтарынан қызметкерлерді, арнайы сала мамандарын шақырып, қалай сөйлесу керек, қалай жұмыс жасау керек деген сияқты аптасына кемінде 2-3 рет семинар, тренингтар, мастер-класстар өткізуге қазір осы келіссөздер жүргізіп, осы жұмысты бастайын деп деген жоспардамыз. Енді осы аталмыш бөлімде қаншама қызметкер жұмыс істейді? Осыған тоқталсақ? Қазіргі таңда бізде 9 адам жұмыс жасап жатыр. Енді алда бұл бөлімде 20-ға жуық адам жұмыс жасайды деген жоспарда бар. Енді қазір 20 күннің ішінде нәтиже бар ма? Жоқ әлде енді халыққа құлақтандыру жүргізіп жатыр ма? Негізгі нәтиже, мен сізге айтайын, бұл жердегі басты мәселе жастардың жаңағы қызығушылығы. Жаңағы біз айтып өттік қой, істік нүктелерге шықтық, сөйлестік. Сол кезде шынымен бір үміт бар жастарда. сіздер осында мөлім ашылды ма, шынымен бізге көмектесесіздер ма, осындай бір көмегіміз бар еді. Енді 60 адамның барлығы деп айтпай қойын, бірақ жартысына жуығына мемлекет тарапынан бір көмек қажет екен, олар бір көптеген бағдарламаларды білмейді де, енді осы мәселелер бойынша біз жұмыс жасаймыз. Осы бір сәлде болсын, қызығушылық бар, ол жастарды қоғамға тартуға. Енді басты мәселелер не олардың? Басты мәселелері ол жұмыспен қамту. Жұмыспен қамту, енді Шымкент қалалық жастар орталығы жастардың сұранысын қаншалықты қанағаттандырып отыр? Қазіргі уақытта енді біз жан жақты жұмыс жасап жатырмыз. Енді өздеріңіз білетіндей, кез келген жастармен жұмыс бөлімдері осындай орталықтар, олар белсенді жастармен көбінесе жұмыс жасайды. Ол негізі белсенді жастармен жұмыс жасау бәріне оңай. Ал енді осыған байланысты біз мәселеден қашпау, оны шешу жолдарын табу мақсатында осы бөлім ашылды. Енді біз жаңағы түнекте қалып кеткен жастарды өзімізге тартумен айналысу мақсатында біз өз функциямызды одан да кеңейте түстік. Енді осы бағыттарда біз жан-жақты жұмыс жасаймыз. Себебі белсенді жас, ол өзі мақсаты бар, ол оны орындай алады, ол оны жастар орталығының көмегінсіз де жасауы мүмкін. Ал енді осындай түнекте жүрген жастарды шығару, ол біздің ғана функция деп ойлаймын. Қоғам болып осыған кірсеміз. Түнекте жүрген жастардың арасына кімдер кіреді? Түнекте жүретін жастардың қатарына көбінесе білімі жоқ, еш жерде тіркелмеген, жұмысы да жоқ жастар. Жаңағы бұл жастар негізі дүниежүзілік практика айтады, бұл жастар және де қылмысқа бейім болып келеді. Оларда бос уақыты көп, болған соң ол зиянды әдеттерге бейім болады. Сондықтан да осы азаматтар, осы түнекте жүрген және де жабық топтар, жаңағы қоғаммен ешқандай байланысқа түспейтін топтар осы қазір түнекте жүрген жастарымыз. Енді Шымкент қаласында қазіргі таңда 200 мыңдан астам жастар бар. Яғни олар халықтың 24%-ын құрап отыр десек те артық айтқандық емес. Енді және биыл атаулы күн 2019 жыл жастар жылы, не күтесіз? Жастар жылында енді көптеген жаңағы жастардың ойларын естейміз, негізі өзімізде ойымыз. Негізі көп жастармен сөйлескенде мынандай сұрақтар келеді. Жастар толғандыратын үш мәселе. Ол жаңа отбасын құру, тұрғын үй, жұмыс болды. Осы үш мәселе жастар әрдайым күтеді, осы нәрсенің бір жастарға осы мәселелердің тез шешілуін. Сондықтан да жаңағы осы бағытта менің өз ойым, жастарды тұрғын үймен қамту, жастарымыздың барлығы жұмыспен қамтылса, және де отбасылы болып Қазақстанды, жаңағы Қазақстанның демографиясын арттыруға үлес қосса, бұл біздің еліміздің дамуына лайықты жастар болады деп сенемін. Осы мәселелер шешілсе. Әрине, кез келген жастардың басты проблемасы осы мәселелер ғой енді. Жалпы айтқан кезде мемлекет тарапынан беріліп жатқан осы көмектердің барлығына қаншалықты жастар біледі? Жастар, айтып отырмын, жаңағы негізгі топтар, жастардың бір 60%-на жуығы мемлекеттік бағдарламалар оларға жетіп отырады толығымен. Себебі осы сіздер сияқты телеканалдардан көреді, әлеуметтік желілер бар, жастар орталықтары бар, және де басқа да арнайы жаңағы салалар бар, олар оны жеткізіп отырады. Ал енді кейбір топтар, жаңа біздің айналысатын топтарда көп адамдар, ол жаңа көп азаматтар бұл бағдарламалар жайлы біле бермейді. Енді біздің осы функциямыздың тағы бір жаңағы бөлімі, ол осы мемлекеттік бағдарламаларды толығымен сол азаматтарға жеткізіп отыру. Әрине, енді Жани, келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Хабар соңында өзіңіздің түйінді сөзіңіз. Иә, енді елбасымыз әрдайым айтқан, бәсекелестікке лайықты азамат, жастар, олар біздің елімізді алдыға қарай жетелейді. Және де бәсекелестікке лайықты болу үшін жастарымыз, олар білімді, және де үш тұғырлы тіл деген бізде елбасымыздың тапсырмасы бар. Осыған лайықты жастар болса, біз дамыған 30 елдің емес, дамыған 10 елдің қатарына қосылатынына біз сенімдіміз. Әрине, осы жалпы айтқан кезде жастар қай саланың болсын қозғаушы күші болып саналып, еліміздің өсіп өркендеуіне де әрбір жас өзінше атсалысып, өздерінің яғни біліктілігімен қосып жатқаны белгілі. Ең басты, еліміздің ертеңменен өркені жалындаған жастар дейді. Жастарды қолдаудан тайбаңыздар. Рахмет. Қымбатты телекөрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай әуезден мен жалғастырамыз.